Олы бөшкелер табылды қазақпараттың хабарлауынша ішінде натрий сәйінеді бар Ел келілік төрт ыдыстың жоғалғаны туралы хабарлама алматы облысы Сарқан таудандық полиция қызметіне қарашаның 28 сегізі түскен жүк есінің айтуынша олар жоғары таксинді улы заттарды алматыдан семейге пара жатқан жолдағы алмала олына қонуға тоқтағанда төрт бөшке қолды болған полиция көп ұзамай жоғалған заттарды ауыл сыртынан тапқан ұрылар бөшкенің сыртындағы суреттен қауіптен далаға тастап кеткен көрінеді қазір жүк иелеріне қайтарылды тергеу амалдары жалғасуда айта кетейік натрий адамдар мен жануарларға өте қауіпті улы зат